На это мы, конечно же, серию после матчевых бросков обзываем. Моменты. Лучшие моменты и лучшие эпизоды этой игры. Ой, ну здесь, кстати, тирал дарнс, да? Инди, бірінші кезен. Ақтөбе командасы жылдан бастады. Бұл жерде Петросянның пасынан кейін бізде 74-ші Владислав Арбузов шабуылдатқан. Жалпы бұл қорғаушы бүгін өз жақсы көрсетті өзін. Бұл жерде Болат Хаматов әдіскерлігі отыр Ақтөбе командасының ойыншысынан. Міне Филипп Свитинаның биіктен соққысы. Тен өтті бізде бірінші кезен. Жалпы тек қана бір Дмитрий Исмагилов бізде тәртіп бұзған. Жалпы таза ойын деп командадан да. Не осындай қауіпті сәттер. Попитичтің басы. Бұл жерде Дмитрий Исмагиловқа өткен жоқ. Де Данила Кадышников орында болды. Жалпы өзі екі қақпашы да өздерін жақсы көрсетті. Өзі сондағы бізде булиттарда да өздерін беделді көрсетті. Енді бұл Матвей Ершовтың сейва. Көрейік міне бірінші голдың қайталауы. Және де есеп ташып отыр бүгінгі Александр Своеволин ойында. 45-ші Александр Большаков соққысынан кейін бірінші қақпалдында болып айбыны қақпаға кіргізді. Митриковтың пасы. Бұл жерде Попитич. Бұл жерде енді әдемі ойнады Попитич, бірақ та құлагер қақпашысын алдай алмады. Көрдік арқаға соққы жаса, бірақ та шайба деген жоқ. Тағы да Попитич, Исмагиловқа пас. Бұл жерде Митриковтың соққысы. Шайба қақпаға барған жоқ. Есеп 1-0. Міне көріп отырмыз қалай Кадышников секіріп ұстап отырды шайбаны. Павел Анисимовтың пасынан кейін бұл жерде Хаматов шабуылдатқан. Жақсы есінді лагер сапынан. Тағда Хаматовтың екінші пасы. Бұл жерде биіктіктен қауіпті болды. Енді Ақтөбе шабуылда. Николай Коев ойын таяғының ер жағымен соққы жасаған. Владислав Арбузовтың пасынан кейін. Енді көріп отырмыз. Тағда бір шабуыл Ақтөбе командасынан алып шықты. Данила Кадышников бұл жерде дұрыс позиция таңдап, аяғымен жақындық бұрышты жапты. Міне сәт болды. Бұл жерде 80-ші нөмірде. Бірақ та құлагер қақпашысын алдап, шайбаны қақпаға кіргізе алмады. Кадышников. Бүкіл шабуыл басталғаны бұл жерде құлагер өз аймағынан шайбаны шығара алмады. Мен қауіпті сәттерде туып отыр. Бұл жерде міне и дайындылығы деуге болады енді құлагер сапынан. Ал енді тағы да бір қауіпті сәт. Екінші кезеңнің ортасында. Бұл жерде енді қорғаушының соққысынан кейін рикошет. Және де қосты бұл жерде жігіттер қақпалдында, бірақ та қорғанып үлгерді лагер. Енді үшінші кезең. Енді Филипп Свитинаның пасынан кейін Болат Хаматов өз командасын алға тағы да шығарып отыр. 2-0 таблода. Міне жоғалтып алды контрольді Филипп Свитина шайбаны, бірақ та дұрыс таймингпен басы дәлме-дәл Болат Хаматовтың ойын таяғына келіп отыр. Есеп 2-0. Енді Ривацкийдің соққысын оның алдында көрдіңіздер. Енді 2-1. Иван Кучин
Митриковтың соққысынан ойын таяғының кері жағымен шайбаны Кадашниковтың қақпасына салды. 2-1. Ақтөбе айырмашылықты қысқартып отыр. Және де бұл жерде Петросянның басы биіктікке шайба қақпаға барған жоқ. Митриков міне соңғы штурмда, соңғы секундтарда 1 минуттан аз уақыт қалды бізде 3-ші кезеңде. Енді міне қорғаушының соққысы Кадашников қайтарып отыр. Одан кейін Вадим Митриков есеп теңестіріп отыр. 2-2. Ары қарай бізде овертайм кетті. Міне овертаймда қауіпті сәттер болды. Бірақ шайба барған жоқ. Папидич міне осылай алдап жеткізіп отыр шайбаны Сергей Юдинға дейін. Ары қарай Булит қарсаңында басымдылық және тәжірибелік ойын бізде қалды. Ақтөбеліктерде, қонақтарда бізде Папидичтің әдемі голын көрдіңіздер. Дмитрий Смагилов, міне Филипп Свитына да әдемі голдар кіргізді. Бірақта қанша бізде 10 соққыдан кейін бізде жеңімпаз белгіленді. Ривацкийдің да голдары көрініп отыр. Енді қазір Руслан Гайсин, бізге қазір режиссер қана осы болған голдарды көрсетіп отыр. Енді есеп 3-2. Ақтөбе командасы бірінші ойында 2 ұпай алып кетіп отыр. Жалпы кезен ойынның статистикасы алдарыңызда. Соққылардан бізде 36-30 Ақтөбе командасы алды. Енді нүктеде 35-25 лагер алды. Powerplay гол бізде 1 гол 5-4 форматында соғылды бізде. Юдиннің тәртіп бұзғаннан кейін Своеволин есеп ашқан. Енді тәртіп бұзудан қалда бізде Ақтөбе командасы 2 есе 6 минуттық айыпталу бізде құлагер сапынан. Ал енді ақтөбеліктер 12 минут жинап алды. Осылайша келесі кездескенше сау болыңыздар жанкүйерлер. Ертеңгі кеште кешкі 7-де бізде екінші ойын болады. Біздің тікелей эфирімізде кездесеміз.